Қымбатты телекөрермен, студиямыздың төріне қадірлі қонақтарымыз келіп жайғаста. Қазір нәзік әріптесім таныстыра өтеді. Қымбатты көрермен, ақш мемлекеті Стэнфорд университеті профессоры Юнус Бенсуэда Мурри, сонымен қатар Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің академиялық артықшылық және коммерциялық орталығының басшысы Барикулов Руслан. Қош келдіңіздер студиямызға. Қош көрдік. Сіздердің мұстарыңыз басып бізді кәдімгідей таңертең. Көңіл күйлеріңіз қалай? Thank you. Көңіл күйлеріңіз қалай? Ат жерлетіп осы Шымкент қаласына қош келдіңіз дейміз. Бірінші осы сонау Сан-Франциско қаласынан, қателеспесек. Енді жалпы енді аға Руслан аға өзіңіз түсіндіресіз. Қымбатты телекөрермен, Руслан ағамыз бұл кісінің қазір аударатын болады, аудармашы, яғни жалпы келудегі мақсаты қандай Шымкент қаласына? Сол туралы толыққанды түсіндіріп кетсе, басын ашып алсақ. Мен айта кетейін, жалпы бұл кісінің келудегі мақсаты бізде Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінде үлкен бір іс-шара өтіп жатыр, халықаралық деңгейде. Конференция бірнеше елден, ақш, Хорватия, Чехия, Румыния, Британия, Қытай елдерінен ғалымдар келіп қатысып жатыр және онлайн қатысқандар бар. Үлкен деңгейде халықаралық конференция болып жатыр. Ол конференцияның негізгі мақсаты жасан интеллект пен инклюзияның тоғысы, яғни жасан интеллектті пайдалана отырып, инклюзияны тиімді ету, инклюзиялық білімді тиімді ету жолдарын қарастыру. Сол конференцияға келген профессорымыздың бірі, яғни ақштан сол Сан-Францискодан келіп қатысып жатыр. Жәнібеков университетінде өткен шарамызға. Енді мынау бірден сұраққа көшсек, жалпы жасанды интеллект деп қалдық қой, өзіңіз айтыңыз, халықаралық конференцияда жасанды интеллект жайында болмақ деп. Енді мынау сіздер үшін жасанды интеллект нені білдіреді? Ол адам мен қоғам арасында қарым-қатынаста қалай өзгеріп жатыр қазіргі таңда? Okay, so Professor, what does AI mean and how AI impacting or influencing the communication or the whole process in the society, in our life? Thank you so much for having me here. So AI is very widely used everywhere. Many people use AI in their phones, in their computers, as they communicate with their day-to-day environment. It's just many people are unaware that they're actually using AI. But for example, when you're typing in something in your phone, there's autocorrect, that's AI. When you log on into social media, you get recommendations, that's AI. It's also being used in healthcare and education. It's used in logistics, transportation, across all verticals. And as we are making more progress and using these platforms more, AI is learning and it's becoming better and better. And that's how we end up where we are today with ChatGPT and similar tools. Okay, good. Жалпы біз AI-ды оны өзіміз түсінбеген, білмеген тұрғыдан яғни өзіміздің пайдаланып жатқанымызды біз білмей қалатырмыз дейді. Негізі дейді, біздің күнделікті өмірімізге ол соншалық кіріп кеткен дейді. Ол AI, жасан интеллект біздің телефонымызда, біздің бүкіл құрылғыларымызда, бүкіл салаға кіріп кеткен. Біз тіпті жаңағыдай әшейін бір хат жазып жатқан күннің өзінде де бізде сол хатымызға жасан интеллект араласып жатады. Ол денсаулық сақтау саласында бар, білім саласында бар, жалпы бүкіл салаға дендеп кірген. Ол сонымен қатар жасан интеллект ол ұдайы өзін өзі жетілдіріп үйрену үстінде болады. Оның алгоритм солай қойылған, ол ұдайы өзін өзі жетілдіріп отырады. Бүгінгі таңда біз сол қазір толыққанды бір жасан интеллекттің бір заманда өмір сүріп жатырмыз дейді. Жақсы, керемет. Енді жасанды интеллектті әртүрлі адамдар қолданады ғой. Аутизммен өмір сүретін адамдарға жасанды интеллект қандай нақты көмек бере алады деп ойлайсыз? Ерекшелігі бар. So how exactly can artificial intelligence technologies assist students with special needs? Excellent. So there are multiple ways where AI is being used to help people with special needs. The first component is enabling actual adaptive and personalized learning. For example, if someone could not see or someone could not hear, the AI models would use sign language automatically, or you would be using speech recognition in addition to like text-to-speech to be able to communicate with these people who require additional needs. In addition to that, it's also being used for people who are slow learners. For example, it could go down to their level and allow them to
come back up to that specific level. That way, no matter who is in the classroom, it will be able to cater to them, and it allows for inclusion within the education sector. Okay, good. яғни жасанды интеллект ол әртүрлі жолмен қазір қолданылуда, осы ерекше қажеттілігі бар жағдайлар, қажеттілігі бар студенттерді, оқушыларды оқытуда. Мысалға, жаңағыдай есту қабілетінде проблема бар болуы мүмкін, көру қабілетінде проблема бар болуы мүмкін. Соның қажеттілігіне қарай дербестену деген нәрсе бар дейді жасанды интеллектте. Жасанды интеллект модельдерінде дербестену, яғни баланың қандай қажеттілігі бар, соған қарай бейімделіп, соның қажеттілігін беріп отырады жасанды интеллект. Ол бір қыры деп айтсақ, екінші бір қыры бар. Ол жасанды интеллект әр баланың интеллектісі де әртүрлі, қабылдау әртүрлі болады. Мысалға, сол деңгейге де ол бейімделіп, мысалға баланың бір үйрену деңгейі, болмаса үйрену жылдамдығы бір төмендеу болуы мүмкін, болмаса баяулау болуы мүмкін. Соның деңгейіне де ол бейімделіп, сол келесі деңгейге оны көтергенше, соның дербес, яғни соның қажеттілігіне дербес бейімделген модель құрылады жасанды интеллекттен. Осылайша баланы жаңағыдай ол сүйемелдеу, үйрету процесінде болады дейді жасанды интеллект. Жақсы. Мынау көптеген адамдар енді интеллект алдына искусственный интеллект дейміз ғой. Соны суық және эмоциясыз қабылдайды. Шыны керек. Ал сіздің ойыңызша эмоция мен мынау интеллекттің байланысы қандай болу керек? So when we interact with people, communicate with people, we have empathy, we have emotions, and how artificial intelligence can perceive or kind of proceed the emotions and so emotional part of human communication. Definitely. So AI, many people think of it as extremely transactional. You ask it a question, it gives you back an answer. But all of these components of emotions could either be, simulated in an AI model, but also that's why there is actual important component where we will always still need the human element, at least, for example, in the education sector or in the healthcare sector or in different sectors, there's always a need for some more compassion. But for the emotional side of AI, there are actually strategies that you could cook into these models to portray different types of emotional settings. Жалпы мынау жасанды интеллект деген ол өздігінен жұмыс істей беретін бір технология емес. Ол деген бір адамның жаңағыдай қиялындағы бүйтіп адамнан асып түсетін бір технология емес. Ол әлбетте адамның араласуымен, адамның қатысуымен жұмыс істейді. Енді жасанды интеллекттің адамның эмоциясымен жұмыс істеуде ол арнайы симуляциялар болады дейді. Жасанды интеллекттің модельдерін сол адамның әртүрлі типтегі эмоцияларын, әртүрлі типтегі психологиясын соны бір жаңағыдай симуляция жасайтын модельдер беріледі. Соның негізінде олар жұмыс істейтін болады. Дегенмен ол өздігінен жұмыс істей алмайды. Ол тікелей адамның араласуы міндетті түрде қажет. Яғни ол жасанды интеллект әрдайым адаммен бірлесе жұмыс істейтін бір технология. Жақсы, керемет. Енді қазіргі заманда чат-боттар мен ақылды жүйелер адамды түсіну қабілетін шектеп жатыр деп ұғым бар. Сондай ұғым, сіз оған не дейсіз? So today we have such conception. Is it a misconception? We don't know, but AI is kind of restricting or restraining or diminishing the ability of thinking, the intellectual potential of human as they use excessively AI. So how do you think about this? And whenever a new technology comes in, whether it is the tractor, for example, that's allowed us to go away from manual labor on the farms, or it is the calculator that's allowed us to stop using pen and paper all the time for every single computation, or even for more complicated computations. The human beings would usually adapt to such technological changes and shifts, just like the internet. Like people would be saying, I no longer need to go to the library to do research or so. But in today's world, actually, AI is a double-edged sword. So you could use it to move forward, but it could also go against you if you're not using it properly. But in my personal opinion, I think the advantages it brings are much more beneficial than the disadvantages.
and we should just be careful on how we are using AI. If you are heavily reliant on these AI models all the time, like ChatGPT, you ask it a question, it gives you an answer all the time, then it's going to be very difficult for you to make progress. But we should learn how to question the results and the responses of these AI models, and then build on top of that to come up with our own ways of thinking and ideologies. Иә, әрқашанда адамның өмірінде қандай бір технологиялық бір өзгеріс келсе, ол өзінің бірге бір әрдайым бір осындай шулап келе жатады. Мысалға, жаңағыдай калькулятор келген кезде де адамдар шошыған, мысалға қандай бір технология келсе де адамда бір белгілі қорқыныштар болған. Дегенмен ол адамның өмірін белгілі бір деңгейде алға дамытумен болды дейді. Тура сол секілді бұл жасанды интеллектте бұл 200-ді бір қанжар секілді. Егер оны дұрыс пайдаланса, яғни ол өзіңді де кесуі мүмкін, ол басқаны да кесуі мүмкін. Дұрыс, иә, 200-ді. Енді дұрыс пайдаланса, онымен өте өнімді, өте тиімді жұмыс істеп дамуға болады, алға жылжуға болады. Егер оны дұрыс пайдаланбаса, әрине ол оның кері әсері болады. Енді бұл жасанды интеллект, жаңа генеративті жасанды интеллекттің өнімдері, мысалы банағы ChatGPT секілді соған ұқсас түрлі басқа да платформаларда тек жаңағыдай сұрақ қойып өзінің жауабын дереу ала салатын бір дерек, жаңағы бір көз ретінде пайдаланса, оның кері әсері көп болады әрине. Яғни бізде оны пайдалану барысында соған бір сыни, жауабына сыни қарай алатын бір белгілі деңгейде бір қабілет қалыптастыру керек. Дереу қабылдай салатын емес, жауабын оны сыни көзбен қарап, және соны дұрыс пайдалана алатын. Оны этикалық тұрғыдан пайдалану деген мәселелерді алға тарту керек дейді. Енді ерекшелік қажеттілігі бар ерекше жандар бар ғой. Солар енді өмірді басқаша көреді шыны керек. Енді сіздіңше дәл осы ерекшелік жасанды интеллектті дамыту қандай рөл атқарады? Сондай-ақ мынау ақш мемлекетінде жасанды интеллект қалай дамыған, Қазақстаннан жоғары ма, қай жылы дами түсті жасанды интеллект? Салыстырмалы түрде қарасақ. So as students with special needs, they perceive life differently, and how AI can facilitate their understanding of life. And the other question was the development timeline of AI in the US, how it developed in US, and what are the milestones and highlights of that process in the US. Yeah. So to respond to the first question, different people with different disabilities obviously will learn differently and they perceive the world in a different manner. The use of AI will be used, for example, if someone could not see, they could learn with audio, with speech recognition and text-to-speech, and that's how they would be learning. And then if someone, for example, is deaf and they could not hear, then we would be using sign language for them to automatically explain the concepts or the texts that they're going through. So that's on one front, and then on the other front, we also help them see the world by looking at different examples from their curriculum, and also adapting to their previous knowledge that they could build on top of to envision different components. So that's for the first question. For the second one, the evolution of AI in the US, it started mainly, originally it was rule-based. If you look at, for example, natural language processing, you have different rules like if-else statements. And then after using rule-based, we went to probabilistic systems, meaning using probabilities to make predictions on different models. And then we went to neural machine translation, which allowed us to use deep learning in the initial days, like 2014 to 2017. In 2017, a new paper came out, which is the transformer paper, which is T in ChatGPT. And then we started building these transformer-based architectures. And once we started with GPT-1, then GPT-2, then GPT-3, ChatGPT, GPT-4, today we're in GPT-5. So that's the evolution. Over time, we started using larger data sets, more bigger models, and that's how we are where we are today. Бірінші сұраққа байланысты, сіз енді екі сұрақ қойып тұрсыз. Бірінші сұраққа байланысты, жалпы
Иә, сіз айтқандай ол ерекше қажеттілігі бар балалар, адамдар әртүрлі қабылдайды өмірді, жалпы болып жатқан процестерді. Енді тура сол енді оның қандай проблемасы бар, соның негізінде оған бір ерекшелік пайда болады. Мысалға, егер ода көру проблемасы болса, онда мәтінді аудиоға айналдыратын, мысалы, несі бар, модельдері болады, жасанды интеллекттің. Ол соны пайдаланады. Егер ода естуде проблема болатын болса, онда оған ым-ишара тілі қажет болады. Ым-ишара тілін, яғни кәдімгі адамның сөйлеп жатқан тілін ым-ишара тіліне аударатын бір модельдер болады. Осының негізінде ол жұмыс істейді. Екінші сұрағыңызға байланысты, ол жалпы жасанды интеллекттің ақш-тағы бір даму, бір сатыларына келетін болса дейді, ол осы 2000 жылдың басындан бастап деп айтса болады. Ең бірінші жаңағындай if-else деген не бар, алгоритм деп айтсақ болады, және программаның тілінде сонан басталған болса, шешім шығаруда бұл иә жоқ деген бір не болады. Жаңағыдай шешім шығаруда, машинаның тілінде шешім шығаруда бір иә жоқ деген бір екі бұтаққа бөліну. Соның негізінде ол шешім шығарады. Одан кейінгі келген кезең ол what was after if-else? Probabilistic systems. Одан кейін жаңағыдай ықтималдылық жүйелері болды. Ол белгілі деңгейде статистиканың бір қуатын пайдаланып, бір ықтималдылықты өлшеу, соны есептеудің негізінде шешім шығаратын бір жүйелер пайда болды. Одан кейін бар бұл after probabilistic. Deep learning. Одан кейін deep learning, яғни глубокое обучение дейді, терең оқу деген бар. Ол адамның миына ұқсаған бір шешім шығарудың бір модельдену деп айтса болады. Сондай процеспен жұмыс етеді. Одан кейін бар бұл бағанағы неге көшті? After deep learning. Трансформерлер. Ол трансформерлерді ол жаңағы GPT-дің ең алғашқы бір прототиптері пайда болды. Яғни ол жаңағы GPT-1, GPT-2, одан кейін бар чат GPT, ол генеративті жасанды интеллект. Жаңағыдай пайда болып, қазіргі бүгінгі біз таңда қазір чат GPT 5-ке келдік дейді. Яғни 5-ші бір. Сонда бұның сана кете береді ғой, жыл өткен сайын ба? Қалай? So the evolution will continue and go on, right? Yes, right now we're in agentic AI, so having AI models talking to each other and understanding one another and then building on top of that. And also as we are talking right now in the Valley, they are building the language frameworks that enables the standardization of communication between these AI agents. It's called Model Context Protocol. Әрине ол кете береді дейді, ол даму тоқтамайды. Ол дәл қазіргі біз анау agentic AI деген бар, яғни агенттік жасанды интеллект. Агенттік жасанды интеллект деген осы жасанды интеллект модельдерінің арасында бір-бірімен олар неге түседі, коммуникацияға түседі. Адамның қатысушысы бір-біріне коммуникация түсіп, соның негізінде содан бір өңделген директ дейміз ба, жаңа мәліметпен соның үстінде ол тағы да қосып дами беріп отырады дейді. Тағы бір қазіргі жаңағыдай мамандар жұмыс істеп жатқан бір мәселе ол осы agentic AI бағана жаңа агенттік жасанды интеллекттердің арасындағы қарым-қатынас тілін бір белгілі бір ортақ бір неге келтіру, жүйеге келтіру деген нәрседе жұмыс істеп жатыр дейді. Жақсы, керемет. Енді біздің Қазақстанда қолданып жүрген GPT-іміз қандай деңгейдегі? Өзіміздің телефон құралы. Ол GPT-5 біздегі. GPT-5. Ең дамығаны ғой. GPT-5 соңғы. Сонда GPT-6, GPT-7 болған кезде обновление болып тұрады ғой? Жаңартулар болып тұрады. Жақсы, керемет. Енді соңғы сұрақтарымыздың бірі, енді осындай конференция болып жатыр ғой біздің Өзбекәлі Жәнібеков университетінде. Енді соны студенттер қалай қабылдап жатыр, қандай нәтижелер беріп жатыр негізі? Осы конференциялар қандай нәтиже береді жалпы студенттерге? Сол жайлы тоқталып кетсеңіз. So your thoughts regarding the results of the conference at Janibekov University, what kind of benefits and perspectives, future impacts will this conference have, do you think? Definitely, I think the conference at Janibekov University was incredible. They brought in experts from around the world. We exchanged ideas, and then we also worked on a roadmap for them and potentially even for the ecosystem that they could follow and work on. And we learned from different countries and different ecosystems that have already implemented such roadmaps. I really think it is a chance for Kazakhstan to take the lead in the region and be a leader
in Central Asia when it comes to implementing and adopting such technologies. So definitely, I think it was a great conference and very grateful to have attended. Super, thank you so much. Жалпы Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінде өтіп жатқан бұл конференция шынымен де өте жақсы өтті дейді. Енді жалпы бұл біздің жасап жатқан конференцияның бұл үлкен бір жобаның негізінде жасалып жатыр. Орталық Азиядағы үлкен бір ұйым бар. Соның бір грантының негізінде жасап жатыр. Бұл жалпы Қазақстанда жоғары оқу орындар арасындағы ең алғашқы жеңген Жәнібеков университеті бұл грантты. Яғни жоғары оқу орындар арасында әлі бұл университет грантты жеңген не жоқ. Яғни Жәнібеков университеті алғашқы болып оны жеңіп, бұл конференцияны ұйымдастырып жатыр. Енді жалпы біздің университетке, Жәнібеков университетіне келген ғалымдардың тізімі бір кездейсоқ емес. Әр ғалым бір типті, болмаса бір саланың мамандары емес, әрқайсысы әртүрлі саланың маманы. Мысалға, Юнус профессор ол жасанды интеллект саласының маманы. Хорватиядан келген ғалымымыз ол инклюзия саласының маманы. Румыниядан келген ғалымыз ол инклюзия мен жоғарғы оқу орындағы жасанды интеллектті біріктіріп зерттеу жүргізіп жүрген маманы деген секілді. Яғни Британиядан келген ғалымыз ол да инклюзияның мектептегі қолдануына қатысты, яғни білім деңгейіндегі әртүрлі деңгейлерде қолдануына қатысты зерттеу жүргізіп жүрген ғалым. Яғни әр түрлі эксперттер осы Жәнібеков университетінде бас қосып бірге пікір алмасу үлкен бізге бір пайда берді дейді. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, біз бұл конференцияның түпкі мақсаты бір жол картасын жасау болған. Яғни осы Қазақстанда жекелей алғанда, сосын осы аймақта жасанды интеллектті пайдалана отырып, инклюзивті білімді дамыту, соны тиімді ету жолдарына қатысты бір 3-5 жылға арналған бір жол картасын дайындау болған. Оны осы келген эксперттермен бірлесіп, біздің Жәнібеков университетінің ғалымдары бірлесіп отырып, оны дайындады. Енді бұл жобаның елге, осы аймаққа үлкен бір пайдасы тиеді деген ойдамын дейді. Және осы Жәнібеков университетінің осындай бір тамаша бір конференция ұйымдастырып, біздер де басымызды қосып бұл жерге шақырғанына мен де үлкен алғысымды білдіремін дейді. Керемет. Мистер Юнус, thank you so much. Сізге де көп-көп рахмет. Бізге осындай сұхбат бергендеріңізге. Енді біздің көрермендерге Näjdүү. Thank you. Тілек. Таңғы тілек сіздерден болсын. Сонау Сан-Францискодан келген арнайы қонағымыздың тілегі ерекше болады. Қымбатты телекөрермен, құлақ түре тыңдаңыздар. Your wishes to our TV spectaculars. Thank you so much and very grateful for being here today. Көп-көп рахмет дейді. Осы жерге мен осындай эфирге қатысып отқаныма мен өте қуаныштымын, рахмет дейді. Руслан мырза, сізге де көп-көп рахмет. Осындай бір ақш мемлекетінен арнайы қонағымызды біздің студиямызға алып келгеніңізге. Енді welcome to Шымкент. Thank you. Рахмет, біз бағдарламамызды ары қарай. Қымбатты телекөрермен, бағдарламамызды ары қарай әсем әнге береміз. Назарларыңыз экранда болсын. Арнадан алыстамаңыздар.